Құрметті зейнеткерлер, бүгін мен сіздер үшін өте маңызды, тіпті өмірлік маңызы бар ақпаратпен бөлісуге келдім. Егер сіз мамыр айында зейнетақыңызды немесе жәрдемақыңызды еш қиындықсыз, уақытылы алғыңыз келсе, сәуір айының соңына дейін аяқтауыңыз керек 5 іс бар. Бұл ақпарат сіздің қаржылық тұрақтылығыңызға тікелей әсер етеді, сондықтан мұқият тыңдаңыз, әрбір сөздің мәні бар. Дереу арнаға жазылыңыз және осы видеоға лайк басыңыз, өйткені мұндай маңызды мәліметті ешкім жіберіп алмауы керек. Біздің зейнеткерлер бұрын көптеген мәселелерді автоматты түрде шешетін, немесе өзгерістер сирек болатын кездерді жақсы біледі. Көбіне ешқандай қосымша әрекетсіз-ақ зейнетақы төлемдері ай сайын дер кезінде келіп тұратын. Ол кездерде қағазбастылық көп болса да, жүйе белгілі бір деңгейде тұрақты еді. Мысалы, зейнетақыны пошта арқылы жеткізушілер әр үйге барып, қолма-қол ақшаны тарататын. Бұл әсімнің өзі бір тұрақтылық белгісі болатын. Адамдар мемлекеттік органдарға жиі бармайтын, тек қажет болған жағдайда ғана жүгінетін. Көбінесе жасы үлкен кісілер үшін ешқандай хабарлама келмесе, бәрі дұрыстен қағида жұмыс істейтін. Бірақ қазір заман өзгерді. Әсіресе цифрландыру мен мемлекеттік қызмет көрсету жүйелерінің жаңаруына байланысты кейбір әсімдерге сіздің тікелей қатысуыңыз қажет болып отыр. Мұның себебі алаяқтықтың алдын алу, деректердің өзектілігін қамтамасыз ету және әрбір зейнеткерге тиесілі қаражаттың толықтай жетуін қамтамасыз ету. Цифрлық технологиялар қауіпсіздікті арттырып, тиімділікті жақсартқанымен, олар кейде ескі әдістерге үйренген адамдар үшін қосымша міндеттемелер тудыруы мүмкін. Бұл сізді біреу алдағысы келеді деген сөз емес, керісінше, сіздің құқықтарыңызды қорғау және мемлекеттік қолдаудың үздіксіздігін қамтамасыз ету мақсатында жасалған өзгерістер. Мысалы, бұрын бір мекен-жайда тіркелген адамның зейнетақысы сол мекен-жайға келетін болса, қазір электронды деректер базасындағы сәйкессіздік бірден төлемді тоқтатуға әкелуі мүмкін. Сондықтан, жаңа жүйелердің талаптарын білу және оларды дер кезінде орындау өте маңызды. Енді мамыр айында зейнетақыңызды еш қиындықсыз алу үшін сәуірдің соңына дейін аяқтауыңыз керек 5 маңызды іске тоқталайық. Бұл тізім әрбір зейнеткердің қаржылық әл-ауқатын қамтамасыз етуге бағытталған. Бірінші іс – бұл банк шотының деректерін тексеру және қажет болған жағдайда жаңарту. Бұл не үшін маңызды? Банктер жиі жаңа карталар шығарады, тарифтерді өзгертеді, тіпті банк атаулары да өзгеруі мүмкін. Кейде сіздің банк картаңыздың мерзімі аяқталуы мүмкін, ал сіз оны байқамай қаласыз. Зейнетақы қоры сіздің ескірген немесе бұрыс шот нөміріңізге ақша аудара алмайды, сәйкесінше төлем тоқтап қалады. Кімдер алаңдауы керек? Соңғы 1-2 жыл ішінде банк картасын ауыстырғандар, басқа банкке ауысқандар, немесе жаңа картасын банк бөлімшесінен әлі алмағандар. Сондай-ақ, егер сіз ұзақ уақыт бойы бір банк картасын пайдаланып келе жатсаңыз, оның жарамдылық мерзімін тексеру қажет. Кім алаңдамауы мүмкін? Егер сіз зейнетақыны пошта арқылы қолма-қол алсаңыз немесе банк картаңыздың деректері бұрыннан тұрақты және ешқандай өзгеріс болмаса. Мысал келтірейік. Әже Гүлнар 75 жаста, Алматы қаласында тұрады. Ол 5 жылдан бері бір банк картасын қолданып келеді. Банк картасының мерзімі наурыз айында аяқталған, бірақ Гүлнар әже банкке барып жаңасын алуды ұмытып кеткен. Банк оған смс хабарлама жіберген, бірақ әже оны байқамаған немесе мән бермеген. Енді сәуір айының соңына дейін жаңа картаны алмаса, мамыр айындағы зейнетақысы банкке түспейді, өйткені ескі карта шоты жабылып, жаңа шот нөмірі тіркелмеген. Нәтижесінде әже Гүлнар ақшасыз қалуы мүмкін. Тағы бір мысал, ата Қайрат 68 жаста. Ол бұрын Астанада тұрып, зейнетақысын банк арқылы алатын. Бірақ қазір Шымкентке қызының үйіне көшіп, банк да жаңа шот ашқан. Алайда зейнетақы қорына бұл өзгеріс туралы хабарлауды ұмытып кеткен. Егер ол сәуірдің соңына дейін зейнетақы қорына жаңа банк деректерін бермесе, мамыр айындағы төлем ескі, енді пайдаланбайтын шотына жіберіліп, ақша оған дер кезінде жетпейді. Бұл істің салдары тек уақытша кешігу ғана емес, сонымен қатар ақшаны қайта бағыттау үшін қосымша құжаттар жинап, көп уақыт жоғалтуға әкеледі. Екінші іс – бұл электрондық үкімет порталындағы e-gov немесе азаматтарға арналған үкімет корпорациясының деректер базасындағы жеке деректеріңізді тексеру.
Бұл өте маңызды, себебі мемлекеттік органдар барлық ақпаратты осы жүйелерден алады. Егер сіздің жеке басыңыздың куәлігінің деректері ескірген болса, мысалы мерзімі өтіп кетсе, немесе мекен жайыңыз өзгерсе, бірақ эгавта жаңартылмаса, бұл зейнетақы төлемдерін тоқтатуға себеп болуы мүмкін. Тіпті телефон нөміріңіздің өзгеріп, оның жүйеде тіркелмеуі де SMS хабарламаларды алмауға әкеліп соғады. Кімдер алаңдауы керек? Соңғы уақытта тұрғылықты мекен жайын өзгерткендер, жеке куәлігінің мерзімі жақын арада аяқталатындар немесе мерзімі өтіп кеткендер. Сондай-ақ ұялы телефон нөмірін ауыстырғандар да осы мәселеге назар аударуы қажет. Кім алаңдамауы мүмкін? Жеке деректеріңізде ешқандай өзгеріс болмаса, және сіз оларды жүйелі түрде тексеріп отырсаңыз. Мысал, зейнеткер Мария Ивановна 82 жаста. Ол соңғы 10 жылда бір мекен жайда тұрған, бірақ 2 жыл бұрын оның жеке куәлігінің мерзімі өтіп кеткен. Ол мұны байқамаған, өйткені куәлікті жиі қолданбайды. Енді мемлекеттік жүйелерде оның құжаты жарамсыз деп танылып, бұл зейнетақы төлемдерін тоқтата тұруға себеп болуы мүмкін. Неліктен? Себебі мемлекеттік әлеуметтік төлемдерді тағайындау және төлеу процесінде азаматтың жеке басын куәландыратын құжаттың жарамдылығы міндетті түрде тексеріледі. Жарамсыз құжат, жарамсыз дерек болып саналады. Басқа бір мысал, Жетісай қаласында тұратын зейнеткер Асқар ата, 70 жаста, былтыр ауылдан қалаға көшіп келген. Ескі мекен жайы эгавта әлі де тіркеуде тұр. Кейбір жергілікті жәрдемақылар немесе коммуналдық төлемдерге субсидиялар тұрғылықты мекен жайына байланысты беріледі. Егер Асқар ата мекен жайын жаңарталмаса, ол қалалық әлеуметтік қорғаудан алатын кейбір қосымша төлемдерден қағылуы мүмкін. Сәуірдің соңына дейін бұл мәселені шешпесе, мамыр айындағы төлемдеріне әсер етеді. Үшінші іс, бұл жыл сайынғы физикалық сәйкестендіруден өту немесе тіркеуді растау. Бұл шара әсіресе кейбір арнайы категориядағы зейнеткерлер үшін немесе шетелде тұратын зейнеткерлер үшін маңызды. Ол зейнетақы алушының кірі екенін және төлемге құқығы бар екенін растау үшін енгізілген. Бұл алаяқтықты болдырмауға және бюджет қаражатының мақсатты жұмсалуын қамтамасыз етуге бағытталған. Кімдер алаңдауы керек? Шетелде тұратын, бірақ Қазақстаннан зейнетақы алатын азаматтар, сондай-ақ бұрын зейнетақы қорынан немесе әлеуметтік қамсыздандыру бөлімшесінен жыл сайынғы тексеруден өту туралы хабарлама алғандар. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған кейбір жәрдемақылар да осындай мерзімді растауды талап етуі мүмкін. Кім алаңдамауы мүмкін? Жалпы қазақстандық зейнеткерлердің көпшілігі үшін мұндай қатаң талаптар жоқ, егер оларға арнайы хабарлама жіберілмесе. Мысал, Ғалия апа, 80 жаста. Ол Ресейде тұратын қызының қолында, бірақ Қазақстаннан зейнетақы алады. Ол жыл сайын Қазақстанның консулдығына барып, өзінің тірі екенін растайтын анықтама алуы керек. Былтыр оны мамыр айының ортасына дейін тапсырған еді. Егер биыл сәуірдің соңына дейін бұл рәсімнен өтпесе, зейнетақы қоры оның төлемдерін тоқтата тұруы мүмкін, өйткені ол тірі екенін растамаған болып есептеледі. Тағы бір мысал, жұпар әже, 85 жаста төсек тартып жатыр. Ол үйінен шыға алмайды. Бұрын оның атынан зейнетақыны немересі алып жүрді. Бірақ зейнетақы қорынан үйге келіп, жұпар әженің жеке басын растау туралы хабарлама келген. Егер олар сәуірдің соңына дейін бұл шараны орындамаса, мамыр айындағы төлемдері кешігуі мүмкін. Бұл жағдайда әлеуметтік қызметкерлер немесе арнайы комиссия үйге келіп тексеру жүргізеді. Төртінші іс, бұл жаңа әлеуметтік жәрдемақыларға өтініш беру немесе қолданыстағыларын қайта тіркеу. Мемлекет үнемі әлеуметтік қолдау шараларын жаңартып кеңейтіп отырады. Бұл жаңа жәрдемақылар, мысалы, коммуналдық төлемдерге субсидиялар, дәрі-дәрмекке арналған жеңілдіктер, немесе тұрмыстық қажеттіліктерге берілетін бір жолғы төлемдер болуы мүмкін. Кейде бұрыннан алып жүрген жәрдемақылардың талаптары өзгеріп, оны қайта тіркеу қажет болуы мүмкін. Егер сіз бұл мүмкіндіктерді білмесеңіз немесе дер кезінде өтініш бермесеңіз, өзіңізге тиесілі қосымша қаржылық көмектен қағылуыңыз мүмкін. Кімдер алаңдауы керек? Жалғыз басты зейнеткерлер, тұрмыстық жағдайы нашарлағандар, денсаулығына байланысты қосымша көмекке мұқтаждар, немесе жаңадан мүгедектік алған зейнеткерлер. Кім алаңдамауы мүмкін? Егер сіз барлық жәрдемақыларды алып отырсаңыз, және соңғы уақытта жағдайыңызда ешқандай өзгеріс болмаса.
Мысал, жалғыз басты зейнеткер Сәуле апай 70 жаста. Ол қазіргі уақытта Астана қаласында тұрады. Ол коммуналдық төлемдерінің көптігінен қиналады. Ол өзінің коммуналдық төлемдерге субсидия алуға құқығы бар екенін білмеген. Қазіргі ережелерге сәйкес, егер оның зейнетақысы белгілі бір деңгейден төмен болса, оған мемлекеттен көмек көрсетілуі тиіс. Егер Сәуле апай сәуірдің соңына дейін тиісті құжаттарды жинап, өтініш берсе, мамыр айынан бастап оған коммуналдық төлемдердің бір бөлігі өтеліп, ай сайынғы қаржылық жүктемесі жеңілдейді. Егер кешіктірсе, ол бұл көмекті тек келесі айдан бастап алады, яғни бір айлық субсидиядан қағылады. Екінші мысал, қарлығаш әже, 72 жаста, күйеуі қайтыс болғаннан кейін жетім қалған немересін бағып отыр. Бұрын ол тек өзінің зейнетақысын алатын. Бірақ жаңа заңнамаға сәйкес, ол жетім баланы асыраушы ретінде қосымша жәрдемақыға құқылы. Ол бұл туралы естігенімен қалай өтініш беру керектігін білмеген. Сәуір айының соңына дейін өтініш берсе, мамыр айынан бастап қосымша ақшалай көмек алады. Бұл немересінің қажеттіліктерін өтеуге үлкен қолдау болады. Бесінші іс, бұл зейнетақы қорынан немесе әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінен келген хабарламалар мен талаптарға жауап беру және бұрынғы қателіктерді реттеу. Кейде зейнетақы қоры сізге қандайда бір құжаттың жетіспеушілігі, деректердің сәйкессіздігі немесе артық төленген сома туралы хабарлама жіберуі мүмкін. Егер сіз бұл хабарламаларды елемей, дер кезінде жауап бермесеңіз, мамыр айындағы төлемдеріңіз тоқтатылып немесе кешіктірілуі мүмкін. Мұндай мәселелерді дереу шешу өте маңызды. Кімдер алаңдауы керек? Зейнетақы қорынан немесе соннан соңғы 6 ай ішінде қандайда бір сұрау немесе хабарлама алғандар, бірақ оған әлі жауап бермегендер. Сондай-ақ, егер сіздің зейнетақыңыз бұрын қысқа уақытқа тоқтатылған немесе азайтылған жағдайлар болса, онда оның себептерін анықтап, мәселені шешуіңіз керек. Кім алаңдамауы мүмкін? Егер сіз ешқандай хабарлама алмасаңыз және бұрын зейнетақы төлемдеріңізде ешқандай мәселе болмаған болса, мысал, зейнеткер Серік ата, 65 жаста, Ақтау қаласының тұрғыны. Ол зейнетақыға шыққалы 1 жыл болды. Жақында зейнетақы қорынан оның бұрынғы жұмыс орнынан берілген еңбек өтілі туралы анықтаманың толық емес екендігі, кейбір жұмыс кезеңдерінің расталмағандығы туралы хабарлама алған. Бұл хабарламаны пошта арқылы алғанымен Серік ата оған мән бермеген. Егер ол сәуірдің соңына дейін қажетті құжаттарды толықтырып, немесе түзетулерді енгізбесе, мамыр айындағы зейнетақысының мөлшері азаюы мүмкін немесе тіпті төлем тоқтап қалуы да ықтимал. Өйткені оның жалпы еңбек өтілі толық расталмаған болып есептеледі. Тағы бір мысал, Раушан апай, 67 жаста. Оның зейнетақысына қате есептеу салдарынан артық ақша аударылған, және зейнетақы қоры бұл соманы қайтаруды немесе келесі төлемдерден ұстап қалуды ұсынған. Егер Раушан апай бұл мәселені сәуірдің соңына дейін реттемесе, яғни төлем кестесін келіспесе, немесе қарызды өтемесе, онда мамыр айында оның зейнетақысынан үлкен сома ұсталып қалуы мүмкін немесе төлемдер толығымен тоқтатылуы мүмкін. Енді осы ережелерге қатысты кейбір ерекшеліктерге, қауіптерге және айқын емес нюанстарға тоқталайық. Ерекшеліктер. Егер сіз жуырда ғана зейнетақыға шыққан болсаңыз, соңғы 3-6 ай ішінде, онда сіздің деректеріңіз әдетте жаңартылған болады, және осы 5-тің көпшілігі сізге қатысты болмауы мүмкін. Алайда банк деректерін тексеру артық етпейді. Мүгедектік бойынша арнайы жәрдемақы алатындар үшін талаптар әртүрлі болуы мүмкін. Кейбір жағдайларда дәрігерлік әлеуметтік сараптамадан мерзімді қайта тексеруден өту қажет болуы мүмкін. Егер сіздің мүгедектік мерзіміңіз сәуір айында аяқталса, онда сіз тез арада қайта куәландырудан өтуіңіз керек. Соғыс ардагерлері мен оларға теңестірілген тұлғаларға арналған жәрдемақылардың өзіндік ережелері бар. Олар үшін кейбір әкімшілік рәсімдер жеңілдетілген болуы мүмкін. Бірақ оларда ақпараттың өзектілігін қадағалауы керек. Қауіптер мен жиі кездесетін қателіктер. Басқаларға сену. Кейбір зейнеткерлер өздерінің қаржылық мәселелерін балаларына немесе немерелеріне толықтай тапсырады. Бұл дұрыс, бірақ жауапкершілікті толығымен аудару қауіпті. Туыстарыңыздың ұмытып кетуі немесе дұрыс ақпарат бермеуі мүмкін. Өз мәселеңізге өзіңіз жауапкершілікпен қарағаныңыз абзал. Дұрыс емес ақпарат беру. Құжаттарды толтырғанда, әсіресе банк деректерін немесе мекенжайды жазғанда мұқият болыңыз.
бір ғана қате сан немесе әріп төлемнің басқа шотқа кетуіне немесе төлемнің тоқтатылуына әкелуі мүмкін. Мерзімді жіберіп алу, әлі уақыт бар деп кейінге қалдыру ең үлкен қателік. Сәуір айының соңына дейін аз уақыт қалды. Соңғы күндері цондарда немесе банктерде кезектер көп болуы мүмкін. Бұл сізге кедергі келтіруі мүмкін. Электронды хабарламаларды елемеу, эгавтан немесе басқа да мемлекеттік органдардан келетін сімс немесе электронды пошта хабарламаларын үнемі тексеріп отырыңыз. Олар маңызды ақпаратты немесе ескертулерді қамтуы мүмкін. Келіп түскен хаттарды оқымау, пошта жәшігіңізге түскен хаттарды міндетті түрде ашып оқыңыз. Зейнетақы қорынан немесе әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінен келетін хаттарды көптеген зейнеткерлер елемейді, ал онда маңызды талаптар немесе ескертулер болуы мүмкін. Айқын емес нюанстар. Ұсақ деректердің маңыздылығы кейде бір ғана әріп немесе санның қателігі төлемнің кешігуіне әкеледі. Мысалы, мекенжайдағы пәтер нөмірінің немесе үй нөмірінің дұрыс көрсетілмеуі сон деректер базасындағы ақпаратпен сәйкес келмеуі мүмкін. Бұл тіпті шағын жәрдемақыларға да әсер етеді. Банктердің ішкі өзгерістері. Банктер бірігуі мүмкін немесе ішкі жүйелерін жаңартуы мүмкін. Бұл сіздің шот нөміріңізге немесе абаныңызға тікелей әсер етпесе де, кейде зейнетақы аударымдары кезінде уақытша кешігулерге себеп болуы мүмкін. Осындай жағдайда банкіңізбен байланысып, ақпаратты нақтылау қажет. Енді қалай болады? Мәселесі, егер сіз белгілі бір іс-әрекетті сәуірдің соңына дейін орындай алмасаңыз, бұл автоматты түрде мамыр айында ақша ала алмайсыз дегенді білдірмейді. Бірақ ол төлемнің кешігуіне, қосымша әуре сарсаңға және уақыт жоғалтуға әкеледі. Сондықтан мәселені алдын ала шешу өте тиімді. Растаудың маңыздылығы. Кез келген өтініш немесе құжат тапсырған кезде, оның қабылданғаны туралы растау қағазын немесе тіркеу нөмірін алуды ұмытпаңыз. Бұл болашақта қандайда бір түсініспеушілік туындаған жағдайда сіздің қолыңызда дәлел бола алады. Енді осы 5 маңызды істі орындау үшін нақты қандай қадамдар жасау керектігін қарастырайық. Есіңізде болсын, бұл 5 іс сіздің қаржылық тыныштығыңыздың кепілі. Уақытты созбай, сәуір айының соңына дейін осы маңызды шараларды орындаңыз. Егер қандайда бір сұрақтарыңыз болса, немесе осы тізімге қатысты өз тәжірибеңізбен бөліскіңіз келсе, пікірлеріңізді төменге жазыңыз. Видеоға лайк басып, арнамызға жазылыңыз. Өйткені біз сіздер үшін ең пайдалы және өзекті ақпаратты жиі ұсынып отырамыз. Өзіңізді және жақындарыңызды қамқорлықта ұстаңыз.